Саларда гүрлермен жалғыз тұратын қарияларға деген тәртіп сақшыларының қолдауы. Аққайың ауданында полиция қызметкерлері қарт адамдардың үйлеріне барып қолғабыс етуде. Аққайыңдық шенділер жуырда 4 қарияның үйінде болып қарын күреп берген. Отынын жарып, суын тасып беріпті. Бұндай егіс бүкіл облыс көлемінде өткізілуде. Полиция департаменті жанындағы ардагерлер кеңесінің төрағасы Ақан Сыздықовтың айтуынша, осылай 2400-ге жуық адам назарға алынған. Келіп түскен бірде-бір өтінім назардан тыс қалмайды дейді.